Біздің мына жастарға көрсеткен кезде жастар қазір көбінесе біз ақша деп жатырмыз ғой, енді ақша да керек нәрсе, бірақ өмірдің керек нәрсесін әркім өзінің бір жұмысын тауып алса, сол жұмысын жақсылай осылай 30 бәленбай жыл атқарып жүрген осындай кісілер бізге бір алдымыздағы бір енді образ батырдың, осыған кімге еліктейтін кісіміз деп айтуға болады. Осыған қарауымыз керек, семьясына қарап, бәрін қарап немесін етіп жатыр, бірақ сонда да өзінің өмірін осындай таққа тігіп отырған жігіттің бір үлкен енді дядя Петя деді ма, дядя Петямыз үлкен бір өнегелі, үлкен бір өнер алатын, үлкен бір қолынан осының өзінің жұмысы келіп тұрған нәрсесі, қандай нәрсесі болмаса да семьясымен бірге, қасқырлармен бірге, иттермен бірге өмір сүріп жатқан. Ал екінші деректі фильмде енді ол біздің президентіміз өзінің қандай жұмыс істеп жатқанын, Қазақстанды қандай деңгейге көтерілгенін, осындай бізді қалай қабылдап жатқанын, Жапон мемлекеті өзі премьер-министр қарсы алып отыр, өздері сол жерде саммит өткізіп жатқан, енді осы Қазақстанды өткізеді деген, бұл бір үлкен жұмыс қой. Біздің бала-шағаларымыз, бізден кейінгі жастар осының бәрін өнеге құрып, осындай біздің президентіміз болған, сол осындай жолға қойып кеткен деген нәрсенің біз мысалы сондайға қазір енді көріп отырмыз, бірге жұмыс істеп отырмыз деп айтуымызға болады. Бірақ енді осындай нәрселерді біздің жастарымызға, әсіресе мектептегі отырған оқушыларға көмектескен бір үлкен бір әсер тигізеді деп сенемін.